Автор Ирина Дуб. Санат Көшіғон. Дереккөз Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің блог-платформасы. Қайырлы күн. Мен Ресей азаматшасымын. Қазіргі уақытта қарт анама қарайласу үшін Қазақстанға келдім. Бұдан былай осы елде тұруға ықтияр хат рәсімдесем деп едім. Осыған байланысты қандай құжаттар керек және қай органға барып жүгінсем болады? Қазақстан Республикасына келгеннен кейін көші-қон полициясы бөлімшесіне келесі құжаттарды тапсыруыңыз қажет. Өтініш сауалнама, келген еліңізден сотталмағаныңыз туралы анықтама, кету парағы, мерзімі өтпеген ұлттық паспорт, медициналық тексерістен өту анықтамасы, екі фотосурет, сондай-ақ тіркелген жеріңіздегі пәтер иелерінің келісімі. Өтінім 60 күнтізбелік күн ішінде қаралады. Егер өтінішке оң жауап берілсе, сіз тұрғылықты жеріңіз бойынша тіркеліп, ықтияр хат ала аласыз. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасында ықтияр хаты бар азаматтар 158 мыңнан астам. Осы 2017 жылдың 12 айында 16 мыңнан астам ықтияр хат берілді. Яғни осы шетелдіктер ықтияр хат алу үшін жеке басты куәландыратын құжат туралы заңға сәйкес тұрақты тұратын, осы Қазақстан Республикасының территориясында тұрақты тұратын 16 жасқа толған шетел азаматтарына беріледі. Яғни олар егер визалы елдерден тұрақты тұру визасымен келген болса, оларға бірден беріледі ықтияр хат. Немесе осы шетел азаматтары Қазақстанға келгеннен кейін тұрақты тұруға рұқсатты алғаннан кейін барып, шетелдіктің Қазақстанда тұру ықтияр хаты беріледі.